Алатау қаласында Орталық Азиядағы ең ірі қытырлақ картоп өндірісі ашылады. Бүгін Астанада кәсіпорынның таныстырылымы өтті. Тұзды тіске басар өндірісін кеңейту мақсатында Ақштың Алпауыт PepsiCo компаниясы Алматы облысындағы жаңа шаһарды таңдапты. Осылайша 160 миллион доллар көлемінде қаржы құйып, зауыт құрылысына кіріспек. Өндіріс орны алдағы 2 жылда ашылуы тиіс. Сөйтіп жылына 16 мың тоннаға дейін қытырлақ картоп өндірмек. Дайын өнім Орталық Азия және одан тыс нарықтарға жөнелту жоспарланып отыр. Құрылысқа 1000-ға жуық жұмысшы тартылады. Азық-түлік өнеркәсібі саласындағы ірі трансұлттық корпорациясының Ресей, Беларусь, Кавказ және Орталық Азия өңірі бойынша президенті өндірісте отандық шикізат қолданылатынын жеткізді. Давид Манзинидің айтуынша 2026-2030 жылдары 50-66 мың тоннаға жуық картоп шығаратылады. Айта кетерлігі, зауыт қалдықсыз өндіріс технологиясын енгізбек. 2022 жылы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Америка Құрама Штаттарына іссапар аясында бірнеше инвесторлармен кездесу өткізді. Сол кездесу барысында уағдаласқан барлық шарттар міне бүгін орындалды деп біз айталамыз. Бұл үлкен трансұлттық компания, ат әлемге белгілі, ірі осы Орталық Азиядағы ең ірі жоба болып есептеледі. Осы компанияның тарихында және де осы Қазақстанды өздерінің штаб-квартирасы ретінде таңдады. Win-win. Бұл екі жаққа да тиімді жоба дер едім. Өйткені бір жағынан Ақштың ірі компаниясы зауыт салып табысын арттырса, екіншіден Қазақстанда тіске басар өндірісі дамиды. Яғни кем дегенде 350 жаңа жұмыс орны құрылады. Бұдан өнімін жеткізетін жергілікті ауыл шаруалары да ұтады. Картоптың жаңа сұрыптары өсіріліп, ауыл шаруашылығы өндірісінің жаңа технологиялары енгізіледі. Айта кетейік, Алатау қаласының экономикалық аймағына әлемдік ірі компаниялар көз тігіп отыр. Олардың қатарында Оңтүстік Корея, Қытай, араб мемлекеттерінің алпауыттары бар. Бүгінде цифрлық ұлттық инвестиция платформасында 704 жоба тіркелген. Олардың жалпы құны 32 триллион теңгеден асады. Оның ішіндегі 200-де бірер жылда аяқталуы тиіс, дейді Сыртқы істер министрлігі инвестициялық комитетінің төрағасы. 2029 жылға қарай ішкі жалпы өнімді 450 миллиард ақш долларына жеткізу міндеті тұр. Бұл ретте шетелден тартылар тікелей инвестицияның үлесін 150 миллиард ақш долларына жеткізу қажет.